Мотивация жетістікке жетуді қамтамасыз ететін ынталандырушы күш. Ол үшін қандай нәтиже қалайтыныңды білу керек. Өзіңе және қоршаған ортаңа деген сенім өте маңызды. Көздеген мақсатыңа жету үшін күш-жігер беріп, алға жетелейтін фактор мотивация. Бүгін оқушыларға студент ретінде және де Назарбаев зияткерлік мектебінің түлегі ретінде қандай 5 мотивациялық кеңес берер едім. Бірінші айтатыным, яғни бүкіл осындай үлкен жетістіктер бірінші қадамнан басталады. Яғни қандай да бір мақсатты қойсаңыз, ең біріншіден бастау керек. Әрине, егерде Қытай тілін меңгерем десеңіз, бір күннің ішінде барлық Қытай тілінде жазылған кітаптарды оқуға болмайды ғой, және де грамматиканы да меңгеруге болмайды. Бірақ егерде мақсатты қойсаңыз, Қытай тілін үйренем деп, бірден осы күннен бастап қандай да бір кішкентай тапсырмаларды күнде орындау керек. Сол себепті әр қадам-қадаммен сіздер өз мақсатына жетесіздер. Екінші кеңесім, мотивациялық аудио-бейне материалдарды тыңдау керек. Яғни мен өзім, егерде маған мотивация жетіспейтін болса, мен подкасттарды тыңдаймын. Подкаст дегеніміз, ол мысалы ғылымдардың немесе осындай әйгілі адамдардың ойларын тыңдаймын. Негізінде ол өзімді осындай жігерлендіруге көмектеседі, және де қандай да бір ой табуға, қандай да бір дұрыс жолды табуға көмектеседі. Үшінші мотивациялық кеңесім, ол мынадай: қандай да бір кішкентай жеңіс, жетістік болса да, ол да бір жетістік. Яғни, егерде қандай да бір байқауға қатыссаңыздар, жеңілу болса да, ол ештеңе етпейді, ол да бір жетістік. Себебі қатысу деген ол өте маңызды, ол да бір жетістік. Сондықтан тоқтамаңыздар, мақсатты қойсаңыздар, ол мақсатқа жету үшін көп еңбектеніп, шаршамай жұмыс істеулеріңізге тілектеспін. Төртінші айтатыным, мені өзі жігерлендіреді осындай түсінік: мен басқаларға үлгі болғым келеді. Яғни, мен туыстарым үшін кішкентай інілеріме жақсы үлгі болғым келеді. Сондықтан да өзімді күнде таңертең тұрып, бұлай жігерлендірем, уәждеме берем. Мысалы, мен болашақта жақсы маман болғым келеді, және де тұлға ретінде қалыптасып, өз еліме, өз отбасыма қандай да бір кішкентай болса да пайдамды тигізгім келеді. Сондықтан осындай ой мені қатты жігерлендіреді, және де осыны сіздерге де тілектеспін. Өздеріңіз, мысалы, мен осындай адам болам деген ойларыңыз, бастарыңызда ойларыңыз осындай болсын, және де ол да бір мотивация ретінде сіздерге жақсы ықпал етеді. Бесіншіден, менде мынадай бір фраза, ұран сияқты осындай сөйлем бар: мен болмасам, кім істер еді? Егерде мысалы мен мұны істемесем, бұны кім істейді? Және де осындай ойға келемді жиі. Егерде мысалы қандай да бір мен үшін қандай да бір маңызды іс-шара болса, соған қатысам ба, қатыспайым ба деген басымда ойларым пайда болатын болса, мен өзіме осылай айтамын: мен болмасам, кім істер еді мұны? Егерде мен істемесем, кім істейді? Мен қатыспасам, кім қатысады? Солай сияқты өздеріңіз қандай да бір кішкентай мотивациялық уәждеме деген нәрселерді, деген істерді өздеріңіз үшін жасаңыздар. Уәждеме, яғни мотивация, сәтті оқу үдерісінің кепілі, және де жақсы оқу үшін, қандай да бір жетістіктерге жету үшін әрине әр қайсымызға мотивация керек. Добрый день, я мама 3 детей, 2 из них учатся в Нише, младшая в Дарыне. Все показывают неплохие результаты в учебе, увлекаются танцами, спортом. Вообще мотивация для меня, это, наверное, она основывается на
скажем так, желаний доставить удовольствие себе и доставить удовольствие другим. Со старшей дочерью у нас была такая ситуация. Дело было в 1 классе. Ребенок, сразу скажу, показывал в школе отличные результаты в учебе, но выполнение домашнего задания для нас было мукой. Было трудно усадить ее за домашнее задание. И в какой-то момент я поняла, что у меня не хватает ни ума, ни опыта разрешить эту ситуацию благополучно. И я обратилась к учителю, за помощью к учителю. Пришла, откровенно все рассказала. И учитель, скажем так, была тоже удивлена, потому что ребенок в школе себя вел примерно. И от нее никто такого не ожидал. И возможно, ребенку в тот момент нужно было услышать, что мама тоже чего-то может не знать. И мне кажется, именно в тот момент сработал авторитет учителя. Учитель поговорила с ребенком, Саулих Кажалиевна, огромная ей за это благодарность, поговорила с ребенком, объяснила, что мама только пытается помочь, и выполнение домашнего задания это тоже важно. Может быть, для ребенка учеба заканчивалась в школе. Не знаю, не могу ответить на этот вопрос, но результатом этого разговора было то, что с тех пор у нас проблем с домашним заданием вообще не было никаких. При случае мне нужно было просто напомнить дочери, что она дала обещание учителю. Сейчас у нее, я просто рада ее успехам в учебе. С сыном была немного другая история. Для сына, для него авторитет, наверное, это друзья. Поэтому, когда пришел момент нам поступать в Дарын, а позже потом и в Ниш, я просто поговорила с родителями его друзей, уговорила их, давайте попробуем, получится хорошо, не получится тоже хорошо, но мы, по крайней мере, попробуем. И мы все втроем успешно поступили сначала в Дарын, потом в Ниш. И уговаривать его не приходилось, потому что он бежал навстречу с друзьями. Для меня он хотел доставить удовольствие себе общением с друзьями. Еще один момент с сыном могу рассказать. Когда началось обучение в Ниш, я почувствовала, что в какой-то момент он начинает терять уверенность в своих силах. Там были кое-какие технические моменты. И у нас состоялся разговор, когда я сказала ему, что для меня оценки, в принципе, это не окончательный показатель его успехов. Для меня гораздо важнее то чувство уверенности в своих силах, которое ему всегда было присуще. Я, самое главное, не хотела бы, чтобы он потерял его. Я хочу видеть эту уверенность в себе, в его глазах. А для меня, я в нем сама уверена на все 200%. В его способностях, в его таланте, в его будущем успехе. И я думаю, для него, может быть, было очень важно услышать это именно в тот момент. Потому что я уверена в том, что уверенность родителя в успехе своего ребенка запускает, наверное, как раз это колесо успеха. Ну, надеюсь, что у нас все впереди. С младшей я просто показываю ей каждый раз, сколько удовольствия мне приносит заниматься с ней. Я радуюсь каждому ее успеху. И самое главное, я показываю это. Если даже у нас возникает напряжение, это интересно, потому что она сразу это чувствует, и она меня сразу крепко-крепко обнимает. И у меня в данный момент хватает опыта и ума, я бы сказала, обнять ее в ответ, несмотря ни на что, и просто насладиться этим моментом. Пользуясь моментом, хотела бы выразить свою огромную благодарность и учителям моих детей, и друзьям, и родителям, всем тем, кто их окружает. Қайырлы күн, құрметті қауым.
Бүгін бізде Петропавл қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің жанында құрылған ата-аналар университетіндегі ең өзекті мәселелердің бірі оқушылардың оқу мотивациясын қалай арттыруға болады деген сұрақ тарапынан пікірталас болып отыр. Сол уақытта мен өзім осы педагогикалық еңбек өтілім 30 жылдан аса отырып және ата-ана, әже ретінде осы оқушының баланың мотивациясын қалай арттыруға болатын бойынша сұрақтар мені де үнемі ойландырып жүреді. Сол уақытта осы оқушының баланың мотивациясын арттыруда ең бірінші әрине ата-ананың қолдауы қажет. Қазіргі уақыттағы бүгінгі күнгі қашықтықтан оқыту кезеңінде балалар 24 сағат ата-ананың қарамағында болған уақытта ата-ананың жауапкершілігі бұрынғыдан да арта түскендігін көріп отырмыз. Сондықтан ата-ана болсын, ата-әжесі болсын, осы балалардың оқуына қалай ынталандыру керек, оқуын қалай бүгінгі күнгі заман талабына байланысты осы оқушыларды қалай жақсы оқытып, жақсы білім алып, өмірде өз жолдарын табатындай азамат етіп өсіру, ол әрбір ата-ананың арманы, әрбір ата-ананың міндеті шығар бүгінгі күні. Сондықтан осы тақырыпты талдай отырып, менде де пікірлерім бар. Яғни жаңа айтып кеткенде ұстаз ретінде, ата-ана ретінде, әже ретінде менің алдымнан шыққан көптеген оқушылардан бүгінгі күні қандай жақсы азаматтар шыққандығын көріп отыра, осы бүгінгі күні ата-ананың қолдауы өте қажет. Ол ата-ана, яғни оқушының баланың жаңағы немен айналысып жатқандығын бүгінгі күні қаншалықты білімді меңгеріп жатқанына қолдау көрсету өте маңызды шаралардың бірі болып отыр етіміз. Яғни ата-ана әрқашанда оқушыға баласына қызығушылықпен қарау керек. Не істеп жатыр бала, үй тапсырмасын қалай орындап жатыр, қандай іспен айналысып жатыр бала, соның барлығын қарап қолдап отыру керек. Қолдау деген уақытта ол баланы үнемі, яғни сен жақсысың, сенікі бәрі жақсы деп оған күш қолдау бергенмен бірге, ол басқа сыныптағы оқушылардың деңгейінде қалай ол бала жұмыс істейді, соны да қарастырған жөн деп айтады. Егер біз бала үй тапсырмасын орындаған уақытта, ой, сенікі бәрі жақсы, сен бәрін жақсы орындадың деп біз солай баланы жіберетін болсақ мектепке, ал мектепке келген күнде бала сыныптастарының ішінде орындаған уақытта, салыстырған уақытта ол баланың деңгейі төмен болуы мүмкін. Сондықтан ата-ана осы сыныптың ішіндегі оқушылардың деңгейін де ескерген жөн. Бұнымен танысып, қаншалықты сыныптың ішіндегі балалардың білімдері қаншалықты өз баласымен салыстыра отырғанда қаншалықты баласы меңгереді деп. Сондықтан егер бала жаңағы үй тапсырмасын орындаған уақытта көп кемшіліктер жіберетін болып, мұғалім оған ол балаға жаңа кемшіліктерін көрсететін болса, ол баланың көзінде ата-анасы жақсы болып көрінеді, ата-анасы қолдау көрсетіп, сондықтан осындай сыныптың ішіндегі хал-ахуалды, сыныптың ішіндегі жағдайды, сыныптың білім деңгейлерімен де танысқан дұрыс. Ата-аналар жиналысында болсын, жеке келіп сыныптың пән мұғалімдерімен немесе жаңағы кураторлармен әңгімелесіп отырып, сыныптың деңгейінде баласының қандай деңгейде оқып жатқандығын да ескеру керек деп айтамыз. Сол сияқты қазіргі замандағы мынау цифрлық сауаттылық деп айтамыз, сол кезеңде баланың жаңағы көп уақыттағы жағдайын немен айналысып жатқандығын баланың қараған жөн. Сондықтан балалар телефоннан қандай да бір ақпаратты, немесе интернеттен қандай да бір ақпаратты іздеген уақытта, үй тапсырмасында қараған уақытта көпшілік уақытын сол интернет материалдарын іздеу барысында көп уақытын жоғалтуы мүмкін. Сондықтан кейде уақытта біз ата-аналар болады, балаларымыз түнгі 2-ге дейін, 3-ге дейін сабаққа дайындалады деп. Ол барлық уақытта бала сабаққа дайындалмауы мүмкін. Ол бала себебі сол уақытта жаңағы интернетте қосымша ақпараттарды оқып, дағда алаңдаушылық басқа жаққа бұрылып кетуі мүмкін деп айтамыз. Сондықтан ата-ана әрқашанда баланың немен айналысып жатқандығына мән бере отырып, қызығушылық таныту керек. Егер ата-ана жаңағыдай үй тапсырмасын орындаған уақытта қызығушылық танытатын болса, баласының біліміне көбірек мән беретін болса, ол балада жауапкершілігі артады. Ол баланың да жауапкершілігі болып, ата-анасының алдында, яғни ата-әжесінің алдындағы жауапкершілігі артып, және өзінің іні қарындастары болатын болса, соларға да жол көрсететіндей болып, жауапкершілігі артуы тиіс. Жауапкершілігі артуы тиіс деп айтамыз. Сондықтан ата-ананың қазіргі уақытта қолдауы өте маңызды, қызығушылық танытуы. Сол сияқты ата-ананың тағы да бір айта кететін жағдай, ата-ана қазір жұмысбастылыққа салынып, көпшілік жағдайда
балалармен көп әңгімелесе қоймайды, сөйлесе қоймайды. Сондықтан балаларыңызбен көбірек сөйлесіп, балаларыңыздың пікірін тыңдап, балаларыңыз немен айналысқысы келеді, қандай қызығушылығы бар екендігінде қарастырсаңыздар жөн болады деп ойлаймын. Сол сияқты балаларға қазіргі уақытта мынау жаңа айтқандай цифрлық технологияның дамуына байланысты балалардың кітап оқу деңгейі төмендеп барады. Сондықтан кітапты көбірек оқыса, кешке қарай барлығымыз отбасы бола отырып, ата-аналар, әжелеріміз болатын болса, солар барлығына кітап оқып, бәріміз сол бір қандай да бір үлгі көрсетсек. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің деп бекер айтылмаған ғой. Яғни отбасында қандай жағдайда бала өмір сүретін болса, қандай сіздерден тәрбиелік алатын болса, ертең өмірде де сондай болатындығына біз көзіміз жетіп отыр қазіргі уақытта. Сондықтан балаларымызбен көбірек сөйлесіп, көбірек әңгімелесіп, балаларыңыздың пікірін тыңдап, олардың қандай жоспары бар болашақта, соның барлығын ескерсеңіздер деп мен сіздерге ұсыныс айтар едім. Здравствуйте, уважаемые родители! Я Пустовалова Лариса Павловна. Хочу дать несколько практических советов вам по повышению мотивации вашего ребенка к обучению. В первую очередь от лица учителя, который проработал в системе образования более 30 лет. Ну и, конечно же, как мама, как бабушка, чисто с практической стороны. Значит, в первую очередь повышать мотивацию к обучению можно только тогда, когда у вас с ребенком доверительные взаимоотношения, когда ребенок своими успехами и проблемами делится прежде всего с вами. А для этого с вашей стороны требуется больше интересоваться обучением ребенка, больше интересоваться его результатами. Вот когда мы даем обратную связь как учителя детям, записываем на WhatsApp, они получают и очень позитивная реакция со стороны детей. Они благодарят за обратную связь, потому что в первую очередь мы благодарим ребенка за его достижения, а потом только проговариваем рекомендации, как сделать так, чтобы было в следующий раз он эту работу выполнил лучше. Так, с вашей стороны то же самое можно делать, то есть интересоваться, хвалить его, вместе решать проблемы ребенка. Это в первую очередь, конечно, обстановка такой, доверительные взаимоотношения. Во-вторых, чисто практический совет. Я сама, уже будучи учителем, проработав 30 лет, я веду обычный ученический дневник. Я вам тоже советую с ребенком завести дневник, куда можно записывать те дела, которые планируются на неделю. Почему я это советую? Потому что чаще всего дети не так качественно выполняют работу и поэтому переживают, скажем так, испытывают негативные эмоции, потому что им не хватает времени или они просто забыли выполнить это задание. Поэтому, когда вы записываете в дневник, планируете с ним вместе все то, что он должен выполнить на неделю, это помогает ему сконцентрироваться, вспомнить, распределить свой режим дня, правильно организовать, распределить свои силы, чтобы потом, скажем так, не слишком поздно выполнять эту работу, выполнить ее намного качественней, чем предыдущую, и также учесть те рекомендации, которые давал учитель при предыдущий раз. Поэтому, резюмируя то, что я сказала, обобщая, можно сделать вывод, что именно доверительная атмосфера, доверительные отношения с ребенком и чисто практические ваши советы помогут повысить мотивацию вашего ребенка к процессу обучения. Здравствуйте, уважаемые родители! Сегодня я планирую вам рассказать о детской мотивации, которая сейчас наиболее актуальна в период пандемии. И также хочу поделиться с вами психологическими методами, которые родители могут применить при сохранении детской мотивации к какому-то труду. Вообще мы все понимаем, да, что воспитание детей – это очень серьезный и ответственный процесс, а воспитание в период пандемии очень трудоемкий. Многие родители сейчас слышу, что те испытывают эмоции, как повышенное чувство беспокойства, стресса. Они становятся менее терпеливые и более наказывающие родители. И здесь само родительство, оно теряет свою эффективность. А мы знаем из науки, да, что неэффективное воспитание, оно очень играет большую роль в формировании каких-то поведенческих проблем у детей. Вообще
вообще главная взрослая, можно сказать, да, успешная система взаимоотношений с точки зрения науки, что психологии, что с юридической науки, это система договора, когда два взрослых человека могут о чем-то договориться. Но все остальное будет незаконно или иметь детскую, нездоровую систему взаимоотношений. Там, например, запугать, клянчить, обмануть. Всеми ими ребенок прекрасно владеет, кроме инструмента договора. Но, с одной стороны, мы ребенка не учим договариваться, да? Ему, в принципе, и не с кем договориться, потому что его не считают за взрослого человека, потому что он ребенок. И большую часть времени он считает себя неуспешным. Если вы побеседуете с детьми, которые имеют по большинству предметов четверки, дети с адекватной самооценкой вам не скажут, что они действительно там понимают, что там, да, и действительно они там успевают. И у них это не в его власти, это во власти всех родителей. Поэтому я призываю вас, родители, воспитывайте в детях самостоятельность, ответственность, и чтобы они умели планировать и договариваться. К сожалению, за вас кто этого не сделает. И когда вы сможете научить ребенка договариваться, тем самым вы создаете безопасную психологическую безопасность во взрослой жизни. Как бы закон Ньютона будет работать и после 10 и 15 лет. Сила действия равна противодействию. Тот ребенок, которым никто не договаривался, который не нес никогда ответственность, он по жизни будет в позиции жертвы, потому что он не знает, что можно поменять. Вообще из практики тех людей, которые достигли более высокого уровня, они прошли два разных пути. Первый путь – это когда они очень рано взяли на себя ответственность, да, то есть рано стали взрослыми. Второй путь – это те дети, у которых родители могли с ними договориться. Это должны быть те родители, которые правильно поощряют правильные действия детей. И вообще практика говорит о том, что если мы будем говорить о правильном действии, что в первую очередь вы должны поставить родители себе цель и сделать это систематически. Такую цель, кем бы вы хотели видеть своих детей, да? Какими качествами должен обладать ваш ребенок. И культивируйте и поощряйте те действия, которые формируют все эти качества. Если мы будем говорить более подробнее о детской мотивации, то она должна, и есть она внутренняя, внешняя, положительная и отрицательная. Внутренняя мотивация, могу сказать, что это вот идеал детской мотивации. Конечно, идеала очень тяжело добиться в младшем школьном возрасте, она более находится в подростковом, когда уже дети осознанно, да, понимают ценность учения. Но здесь также важно во внутренней мотивации понимать, что она должна пройти внешний этап мотивации, какие-то выработать привычки, смысл, да, жизни. Во внутренней мотивации также важно ребенку понять, что только он контролирует свою жизнь, свое обучение. Очень часто встречаю родителей, которые хотят контролировать каждую ситуацию. Это совершенно неправильно, потому что тем самым вы демотивируете ребенка. Очень важно, чтобы вы создавали границы вокруг своего участия. Договаривайтесь с детьми, что вы сегодня в будние дни, в течение недели вы можете ответить на вопросы по домашнему заданию с 5 до 6 или с 7 до 8. Тем самым вы опять же мотивируете ребенка и даете ему чувство ответственности над выполнением задания. Если вернемся к внешней мотивации, да, она, наверное, не так эффективна, как внутренняя. То есть, когда внутренняя мотивация – это желание ребенка, да, сделать что-то без правил, без каких-то законов, а внешняя мотивация, когда все исходит извне. Когда вы, родители, заставляете читать книгу, заставляете ходить на секции, на кружки. То есть, но здесь внешняя мотивация, она может нести результативный характер, если правильно действовать. Здесь очень применим свой личный пример родителя. Я очень часто вижу, когда они говорят и слышу, что вот мои родители были такие успешные, они учились хорошо. Нет, говорите своим детям не только о своих успехах во время школьных лет, говорите о своих трудностях, о пути преодоления.
всегда с детьми смотрим и обсуждаем фильм «Погоня за счастьем», да, где главный герой Уилл Смит говорит своему сыну очень умные слова. Он говорит: «Не слушай никого, если у тебя что-то не выйдет, даже меня. Есть мечта – действуй, да, есть цель – действуй. Но при достижении цели обязательно надо довольствоваться и наслаждаться самим процессом. Ведь сейчас, в ту эпоху, когда мы, да, живем сейчас все, нам всем приходится обучаться на протяжении всей жизни. И во внешней мотивации это очень важно. Если мы будем говорить о положительной мотивации, да, там хорошие оценки, похвала, подарки, они формируют положительные ассоциации, но здесь должна быть очень тонкая грань между положительной мотивацией и безнаказанностью, да. И если там школьник по математике, ваш ребенок не успевает, и вы будете каждый день его ругать за то, что он неправильно выполняет задания, то точно вы сведете на ноль и его мотивацию к точным наукам. Сформируйтесь на тех мелких деталях, на тех, что охотнее бы ребенок делал бы и занимался. И, конечно, положительная эмоция должна быть, но здесь очень важно также, должна она быть по возрастающей. Еще мне бы хотелось сказать, что вы регулярно говорите своим детям о ваших ожиданиях и последствиях. Тем самым вы опять дадите ребенку чувство ответственности. Мы все родители, да, и я уверена, что и вы ждете чего-то от своих детей. Если в младшем школьном возрасте мы ждем, что он будет в чистоте содержать свою зону, да, свою комнату, то это вызывает последствия. Если ребенок там ответственен в чем-то в одной какой-то сфере, он будет ответственен в другой сфере. Если кроме положительной мотивации есть и отрицательная мотивация в связи с такими яркими, как нотации родителей, да, ругань, там, крики, есть очень такой, знаете, практический и очень действующий прием, как критика. Но мы все понимаем, да, что критика бывает деструктивная и конструктивная. И вы должны прежде всего, конечно, мягко преподнести конструктивную критику. Не принимать позицию «я, как многие взрослые, я старше тебя, я знаю лучше, чем ты». Принимайте такую позицию, что как мы можем это сделать лучше. Потому что если деструктивная критика говорит, что все очень плохо, то конструктивная критика говорит, что как можно это сделать лучше. Все эти методы не могут работать сами по себе, и нет такого одного универсального метода. Все они взаимодействуют, да, и работают вместе. Как говорил Эйнштейн, безумие делать одно и то же и ждать другого иного результата. Поэтому изучите и примените тот метод, который будет как бы необходим и будет работать за вас и для вас, и работать на ваших детей.